Ya Астана қаласы төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіруші Асқар Забикулинді бүгін бір минут үнсіздікпен еске алды. Өздері қызмет ететін мекеменің ауласында сап түсіп өртеніп жатқан пәтердің ішінен бірнеше адамды құтқарып үлгерген марқұмның рухына құрмет көрсетті. Үзеңгілес достары Асқардың өте белсенді қызметкер болғанын айтады. Спорттың бірнеше түрінен департамент намысын қорғаған. Қайғылы жағдайға дейін жақында болатын жарыстарға дайындалып жүрген. Петропавл қаласына 30-шы қараша және 2-шы желтоқсан күндері аралығында өткізілетін жарысқа бару керек еді. Келесі айда бізде министрдің кубогы өткізіледі хоккей турнирінен барлық структуралар арасында осы біздің Астана қаласында сол жарысқа да қатысу керек еді біздің Забикулин Асқар. Оқыс оқиға осыдан 5 күн бұрын таңертеңгілік уақытта Бауыржан Момышұлы көшесінің бойында көп қабатты үйлердің бірінде болған. Куәгерлер қызыл жалын 11-ші қабаттағы пәтерден шыққанын айтады. Оқиға орнына жеткен өрт сөндірушілердің бір тобы жоғарғы қабаттан арқанмен түсіп, іштегі адамдарды құтқаруға кіріскен. Болған жайтты көзімен көрген осы үйдің тұрғыны Нұрлан Болдахметов құтқарушылардың жылдам әрекет етуінің арқасында өрт зардабы барынша азайғанын айтады. Өте қатты болды, қатты жанды. Өрт қатты болды. Бірақ енді жаңағы өрт сөндірушілер де бәрі күшін салып, осы көп техникалар келді, өшірді, бәрін сөндірді. Енді олар өте үлкен еңбек жасады. Біреуісі ішінде қатты күйік шалып, 80% деді ғой, күйік шалып, осылай бір ауруханаға түсті деп естідім.